Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін біз мәтін және сөйлем атты тақырыбымызды жалғастырамыз. Өткен сабақта біз көптеген мерекелер туралы білген болатынбыз. Ендеше соның ішіндегі Наурыз мерекесіне тоқталып өтейік. Дана, бүгін мереке. Бүгін менің достарым қыдыруға шығады. Алан, Наурыз мерекесін бұрын қалай тойлаған? Оны Зияттан сұрап білейік. Зият, бізге Наурыз мерекесі туралы айтып берші. Жақсы, Дана. Наурыз жыл басы. Бұл күні адамдар ағаш отырғызады, гүл егеді. Мерекелік дастархан жайып, қонақтарды қарсы алады. Наурызда адамдар бір-біріне жақсы тілек айтады. Ән салып би билеп, кеш түскенше тойлайды. Таң ата адамдар жаңа күнді қарсы алады. Қандай қызық! Дана, жүр, біз де думанға барайық. Тамаша, Наурыз мейрамын тамашалайық. Наурыз мейрамында көшелер мен алаңдарда ақ киіз үйлер тігіліп, мерекелік думан болады. Мерекеге арналған концерттер, ақындар айтысы болады. Ұлттық ойындар ойналады, ат жарысы болады. Палуандар қазақша күресіп, күш сынасады. Наурыз мерекесіндегі басты тағам Наурыз көже. Ол 7 түрлі тағамнан жасалады. Олар су, ет, тары, бидай, айран, тұз, құрт. Қазақтар кім көжені тауысып ішсе, сол жыл бойы тоқ жүреді деген ырымға сенген. Мерекелік дастарханға Наурыз көжемен бірге бауырсақ, сүт өнімдері, түрлі тәттілер қойылады. Жастар алтыбақан теуіп, ән салып, би билеп, Наурыз мерекесін көңілді өткізеді. Жақсы балалар, Наурыз мерекесі туралы білген болсақ, ендеше тапсырмаларға кірісейік. Қосымшаларды дұрыс жалға. Қане балалар, сөз жұмбақты шешейік. Оқулықпен жұмыс 9-шы жаттығуға назар аударайық. Наурыз жыл басы. Бұл кезде күн ұзарады. Қыста жоғары көтеріле алмай, төменде болатын күн енді өрмелеп төбеге шығады. Осынау шуақты әрі батпай ұзақ тұратын көктем күнін қазақтар қадірлеп ұзынсары деп еркелете атаған. Оның мағынасы терең. Ұлыстың ұлы күні деген сөз. Бұл күнді тойлау халқымыздың ежелгі салты. Балалар, сұрақтарға жауап беріп көріңдер. Мәтінде ұзынсары сөзі нені білдіреді? Жауабын жаз. Мәтінге ат қой. Сен бұл мерекені қалай тойлайсың? 11-ші жаттығу. Берілген сөйлемдерді сөйлем мүшелеріне талда. Және де төмендегі кестені Наурыз көже құрамына енетін дәм атауларымен толықтыр. Шығармашылық үзіліс. 12-ші жаттығу. Суреттегі зат атауларының алғашқы әріпін төркізге жаз. Қандай сөз шықты? Ол туралы өз ойыңды айт. Төркіздегі сөзбен сөйлем қарастыр. Қарастырған сөйлеміңді сөйлем мүшелеріне талда. Балалар, үй тапсырмасы 98-ші бет 10-ші жаттығу. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.